Кәмелетке толмағандар ісі жөндегі мамандандырылған ауданаралық соттың ақпаратына сәйкес қылмыстық істер 50%-ға төмендеген. Жыл басынан бері 5 материал келіп түсі, оның 4-теуі бойынша сот шешімі қабылданды. Бір іс тараптардың өзара татуласуына байланысты тоқтатылған. Бұл туралы сот төрайымы Раушангүл Байжұманова айтты. Сонда ол баланы асырап алудағы ең көп кездесетін заң бұзушылықтар туралы мәлімдеді. Шектеу шараларына қарамастан ауданаралық кәмелетке толмағандар істері жөніндегі сотта іс жүргізу жалғасуда. Отырыстар онлайн тәртіпте өтеді. Кезекті процесс ұзақ уақыттан бері берекесіз отбасы ретінде тіркеуде тұрған көпбалалы отбасына арналды. Алкогольді ішімдік ішіп, кәмелетке толмаған 5 баласын лайықты тәрбиелемегені үшін ерлі зайыптыларды ата-ана құқығынан айыру мәселесі қаралды. Барлық тараптардың пікірін тыңдай отырып, сот олардың тек құқықтарын шектеу жөнінде шешім қабылдады. Что значит ограничение? Ограничение значит, что вам... Құқын шектеу дегеніміз не? Бұл емделуге, үйінде тұрақтылық қалыптастырып, баспананы ретке келтіруге 6 ай уақыт берілгенін білдіреді. Сіздердің шара қолдана бастағандарыңызды ескердік. Үйлеріңізде азық түлік жеткілікті әрі таза, бірақ үйіңізде жағымсыз иіс бар. Кәмелетке толмаған 5 бала осы үйде қалып, тәрбиелену үшін тұрғын үйге кем дегенде косметикалық жөндеу жүргізу қажет. Сонымен қатар ерлі зайыптылар жұмыс тауып бірге емделу керек. Соттың пікірінше, ата-ана құқығын шектеу үйдегі жағдайды тұрақтандыруға көмектеседі. 6 ай ішінде ата-аналар балалармен бірге тұру үшін тиісті жағдайлар жасау қажет. Ал сол аралықта жеткіншектер балалар мекемесінде болады. Түзелмеген жағдайда ғана ата-ана құқығынан айырылады. Жыл басынан бері сотқа барлығы 115 азаматтық өтініш келіп түскен. Оның 30-ы ғана ата-ана құқығынан айыруға қатысты. Сот ажырасу кезінде балалардың құқықтарын қорғауға бағытталған отбасылық сот қанатқақты жобасы аясында шешім қабылдайды. Өздеріңіз білесіздер, қазіргі уақытта отбасы құндылықтарын тәрбиелеу, оларды сақтап қалу өзекті болып отыр күннен күнге. Бұл кезекте, яғни ажырасқаннан кейін ұдаулар туады, балалардың психикасына әсер етеді соның барлығы да. Сондықтан да осы отбасылық соттарды құрып, құру мақсаты, жаңағы айтып кеттім, отбасылық құндылықтарын сақтау. Жыл басынан бері бала асырап алу туралы өтінішпен сотқа 20 адам жүгінген. Айта кетерлігі, сарапшыларды пікірінше, жақында алаяқтар бірнеше қарапайым схемаларды қолдана отырып, бала асырап алу рәсімін теріс қолдана бастады. Балаларды асырап алған кездегі, яғни үш схема бойынша жол бұзушылық, жаңағы заң бұзушылық, яғни бірінші ол жаңағы ата-ана, жаңағы баланың биологиялық анасы өзі перзентханадан шыққаннан кейін жаңағы баласын алатын ата-ананың пайдасында нотариус арқылы өзінің, яғни куәландырылған баласынан бас тарту. Екіншісі ол жүкті болған әйел шетел азаматымен некеге тұрады да, сөнген яғни босанғаннан кейін, яғни баласынан бас тартады, и шетел азаматы жаңағы баласын өзімен алып кетеді. Үшіншісі жаңағы, яғни отбасы болып тұрса да, ер азамат перзентханада босанған, яғни әйелге өзінің баласына әкелігін танытады. Жалпы былтырғы жылмен салыстырғанда кәмелетке толмағандардың істері көрсеткішінің төмендегені байқалады. Жыл басынан бері сотқа 5 қылмыстық материал келіп түсті. Оның 4-теуі бойынша сот шешімі шығарылды. Бір іс тараптардың татуласуына байланысты тоқтатылды. Отбасылық сот қанатқақты жобасы аясында 95 іс қаралса, оның 23-і медиация тәртібімен шешімін тапты. Бердібек Қарымбай, Сәуле Байғалиева, Бақытгүл Қазиез, Қайрат Қожахметов, Семей телеарнасы.